Кюпов әлемінде тағы бір дуэт құрылды. Топтың атына бұйра деп айдар таққан жігіттер бір бағытта ғана ән жырғамайды. Өзге әріптестерінен ерекшеленуді жөн санаған жаз өнерпаздар жайлы толғыра келесі бейнематериалда. Бұл жаңадан жасақталған қос дуэт ең алғаш наурыз айында дебюттік емдейді әнін тыңдармандарға ұсынған болатын. Олар тек бір ғана бақытты ұстанбайды. 18-19 жастағы бойзбендтер шоу-бизнес әлеміне жаңа бастамалармен үлесімізді қосамыз деп отыр. Бәріне сәлем, біз бұйра тобымыз, екі адамнан тұрамыз. Менің лақабатым Зиян, бұл кісінікі... Жион. Біз тек қана бір жанрмен шектелмейміз, кей-поп бағыты ғана емес. Өзімізді барлық жанрдан көргіміз келеді, жан жақты дамып жатырмыз. Тек қана бір жанрда тоқтамаймыз. Топ әлі толық танылмаса да жігіттер өз тыңдармандарын Винс деп атауды жөн санаған. Лақабаттарын да алдын ала ойластырып қойған екен. Мағынасы да, тарихы да бар. Зиян деген ол, былайша айтқанда, еркелетіп айтады ғой. Зияным деп айтады. Сол мағыздан сол сөз бізге ұнап қалды. Барлығымыз ақылдасып, сол шешім келіп тоқтадық. Әрі қысқа, әрі ыңғайлы, сондықтан жан болып қалды. Наш фандом называется Винс. Фандомның атауы Винс. Бұл желдегі мағынада, яғни желде жүйрік болайық, таза ауадай биікке еркін самғайық деген ниетте қойдық. Лақабатымда Джон деп қойдым, өзіндік себебі бар. Менің тегім пион. Егер Джон десе, қытайша айдахар деген мағынаны білдіреді. Айдахардай мықты болайын деп бірден таңдадым, әрі өзіме жараса кетті деп ойлаймын. Музыкалық білімі бар Зиян мен Джон бұйра тобына арнайы кастинг арқылы таңдалмаған. Болашақ продюсерінің қолға алған жаңа жобасы жайлы естігенде алғашқылардың бірі болып барыпты. Талант пен қабілеттің арқасында топ мүшесі атандық дейді. Мен продюсермен таныстым, ол кісі маған ұсынды. Сосын басында мен жалғыз болғам. Сосын уақыт өте келе мен биге барып дайындалып жүрдім. Сосын Гришамен таныстым, Григорий толғады. Джон екемізді таныстырды. Сосын екеміз бірлесе жұмыс істей бастадық. Ол маған басында сабақ берген болатын биден. Сосын екеміз өте жақын араласып тіл табысып кеттік. Сосын екеумізде тандем дейді ғой, жақсы тандем бола бастағандықтан продюсеріміз бізге айтты, неге неліктен екеуің бірге болмасқа, дуэт болып шықпасқа деп, ары қарай дамыта бастадық, осылайынан екеуміз бірге дуэт болып шықтық. Жігіттер дебюттік әнге таспаланған су жаңа бейнебаянға тоқталып өтті. Көрермендердің де берген бағасы жаман емес. Әлеуметтік желіде 80% оқырмандар жағымды пікір қалдырыпты. Ән арқылы кез келген жанды емдеуге болады деген топ мүшелері репертуарында сападан бөлек мағыналы туындылардың көп болғанын қалайды. Біздің бейнебаянның айтар ойы, жалпы жанры кей-поп деп те айта алмаймын, кей-поп емес деп те айтуға болмайды, себебі арасында кейбір бір үзінділер бар, қатты кей-попқа ұқсап кеткен. Ал негізінде біздің бейнебаянның өзінің бір айтар ойы бар. Жаңағы маска бар ішінде, мұрын ұзын маска. Ол масканы кезінде баяғы заманда емшілер киген болатын. Ал біздің өлеңнің аты емдейді, яғни музыка емдейді. Қазіргі таңда депрессия дейді ғой, сол модаға кіріп кеткен, трендқа кіріп кеткен. Біз жастардың көбісі сонымен айналысқанын жақсы көреді. Біз сол жастарды музыкамызбен ембегіңізді келеді деп айтқымыз келді бейнебаянда. Түгілді музыка, ертекті музыка. Ұлжан Айнақұлова, Гүлайна Ақсұңқар, Айболат Шекебай, хедлайнер.